Қазақстандағы барлық балалар мен сияқты тұсау кесу дәстүрін жақсы көреді. 1 жасқа толғанымызда бізді жақсы көретін ағайын туыстар түгел жиналады. Аяқты айналдыра байланған жіп кесіледі. Сөйтіп, біз өз бетімізбен, жақындарымыздың қамқорлығы мен ықыласына бөлене отыра, өмірлік жолымызды бастаймыз. Сіздердің қолдауларыңыздың арқасында біз алғашқы қадамымызды басамыз. Егер сені сүйетін ата анаңның көмегі болмаса, біз қалайша жүруді үйреніп, өз өмір жолымызды таңдай аламыз? Мен өмірінің алғашқы жылдарын балалар үйлерінде өткізіп, отбасы жылуын сезінбей өсіп жатқан көптеген сәбилердің бар екенін білемін. Олардың өз жолдарын таңдау үшін қажетті нәрселердің бәріне бірдей қол жеткізе алмайтындарын да білемін. Мен әр бала өзінің алғашқы қадамын жасаса деймін. Айналасындағылардың оларды жақсы көретіндерін, болашақта кім болғысы келсе де, ең жақсы адам болуға тілектес екендерін білсе деймін. Бірге болыңыздар.